Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда зағип балаларға арналған мектеп-интернаттың сапасы сын көтермейді. 7 жылдан бері жырланып келе жатқан білім ошағы құрылысының тоқтауына не себеп? Сақтансаң сақтайды. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Бұқаржы ауданының қыс мезгіліне дайындығымен танысып, төтенше жағдайлардың алдын алуға байланысты жиынға қатысты. Қарағандыда халықаралық студенттер күніне арналған аймақтық фестиваль өз мәресіне жетті. Өнерпаз жастар 10 аталым бойынша марапатталды. Қарағандыда зағиптарға арналған мектеп-интернаты ашылмай жатып, құлаудың алдында тұр. Тендерден ұтып, құрылысты 7 жыл бұрын бастаған мердігер компания жұмыстарды жарты жолда тоқтатып тастаған. 375 миллион теңге бөлінген бұл нысанның 6 блогы тұрғызылып, пластикалық терезелер мен есіктері салынып үлгерген, тіпті зағиптардың білім алуына талапқа сай құрал жабдықтар да қойылған. Бірақ жарымжан жандар оларды пайдаланып үлгермеді, өйткені белгісіз себептермен құрылысы тоқтап қалған нысанды қаңғыбастар мекендеп алған. Көру қабілет нашар 250 баланы тәрбиелет деп жоспарланған бұл ғимарат қолданысқа биыл берілуі тиіс еді. Бірақ 7 жыл бұрын басталған құрылысы әуелі сағызша созылып, кейін тіптен тоқтап қалған. Қазір қараусыз әрі қаңырап тұрған нысан қаңғыбастардың мекеніне айналды. Ал осыдан бір апта бұрын ғимараттың екінші қабатынан өрт шығып, ішіндегі су жаңа жиһаздар мен құрылыс материалдары толығымен жанып кеткен. Ғимараттың екі қабаты қатты өртенді. Бұл бірінші оқиға емес. Ішіне қаңғыбастармен бірге нашақорлар да жиналады. Ғимаратта күнде бөтен адамдар жиналады, иттер жиналады. Қорқынышты, одан да балаларымызға ойын алаңын құру керек еді. Ал шенеуніктердің жоспарлары аяқ асты өзгеріп шыға келді. Қараусыз қалған ғимараттың жөнделуін енді келесі жылға қалдырып, нысан зағиптар интернаты емес, енді орта мектеп боп ашылмақ. Биыл осы мектептің құрылысын бітіру үшін біз жобалауды әзірлеп отырмыз. Қараша айында мемлекеттік экспертизадан шыққаннан кейін біз құрылысқа ашық конкурс өткіземіз. Сосын 2016-17 жылдары мектептің құрылысын бітіреміз деп ойлаймыз. Жай мектеп болады? Орта мектеп болады. Құрылысы тоқтап қалған нысанды енді басқа мердігерлер қалыпқа келтіруге кірісті. 375 миллион теңге бөлінген ғимараттың қайта жөнделуіне бюджеттен былтырғана тағы да 38 миллионға жуық қаржы жұмсалған дейді шенеуніктер. Ал бұдан өзге техникалық аудит өткізу үшін 14 миллион теңге бөлініпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті қысқы маусымға дайындалуда. Аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков Бұқаржы ауданына іссапар барысында төтеншеліктердің күші мен құрамын тексерді. Одан кейін көктемгі су тасқынында ең көп шығынға ұшыраған Бұқаржы ауданының жай-күйімен танысып, сала басшыларымен бірге жиын өткізді. Обеспечены полностью зимние формы, имеет запас кабеля. Беспроводной связи. Төтеншеліктердің күші мен құрамы азаматтық қорғанысқа қабілеттілігі 2 жыл қатарынан болған көктемгі су тасқында анықталғандай. Бүгінде өңірлік департаментте 30-ға тарта жасақталған бөлім жұмыс істеуде. Қысқы маусымға дайындық барысын тексеру шарасына 126 адам қатысып, 52 техника жұмылдырылды. Шара барысында заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған жаңа техникалар да көрсетілді. Облыс әкімі дайындық барысын жоғары бағалады. Іссапардың жалғасы аудандық мәдениет үйінде жалғасты. Қысқы маусымда жолаушы автокөліктерінің жолға дайын болмай сапарға шығуы жиі кездеседі. Ауа райының қолайсыздығы кезінде мамандар алдын ала хабарлайды және кезекші топ жұмыс істейді. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының айтуынша, қауіпсіздік шараларын қабылдау басты назарда болуы тиіс. Сонымен қатар тұрғындарды уақытылы хабарландырып, құбылмалы ауа райында автокөлік қозғалысын шектеу қажет. Барлық нысандар су жылу орталықтарының қысқы жылу маусымына дайындығы тексерілген. Елді мекендер электр желісіне қосылған. Сыртқы маусымдағы автожолдардағы қауіпсіздік бақылауға алынады. Өрт қауіпсіздігі де үнемі назарда. Отырыс соңында облыс әкімі бірқатар тапсырма берді. Төтенше жағдай департаменті өткен жылғы жағдайлардан сабақ алып, жоспарлы жұмыс жасау қажет. Мемлекеттен тиісті қаржы бөлінуде. Сол қаржыны әкімдер мен сала мамандары тиімді пайдаланып, табиғи апаттар мен оқыс оқиғалардың халықты сақтандыруды қалыптастырды. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды аймағында өнім өндірушілік көлемі ұлғайған. Оның ішінде өндірістік кәсіпорынның үлесі 10%-ға артқан. Сондай-ақ қазақстандық үлес динамикасының артуы байқалады. Өткен 9 айдың қорытындысын жасаған шенеуніктер облыс әкіміне осындай ақпарат берді. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы тұрақты деңгейде. Қарағанды облысының өнеркәсіптік орындары дағдарыс толқынында шатқаяқтамай, аяқтарынан тұра білді. Өндірістік орындар бойынша осындай баға берген шенеуніктер алдағы уақыттағы жоспарларымен де бөлісті. Ағымдағы жылдың соңғы 9 айында өткен жылмен салыстырғанда өндеуші тауарлар 12%-ға өскен, еңбек өнімділігі 33%-ға артқан, барлық индустриалды картасына 95 жоба енгізілген, олардың жалпы құны 519 миллиард теңгені құрап отыр. Айта кету керек, индустриалдық инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыссыздар саны қысқарып, жаңа жұмыс орындары ашылатын болады. Ағымдағы жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 205 жоба қолдау тапқан. Жыл соңына дейін тағы 25 бизнес жоба өз жұмысын бастамақ. Сондай-ақ жұмыссыз тұрғындар 500-ге жуық жұмыс орындарымен қамтамасыз етілетін болады. Индустриалдау картасы бағдарламасы аясында 59,3 миллиард теңгенің өнімі шығарылған, немесе барлық шығарылған өнімнің 6,2%-ын құрап отыр. Саламатты Қазақстан денсаулық сақтау дамуының бағдарламасы да жиналыста сөз болды. Мамандардың берген мәліметтері бойынша құрт ауруымен гепатитпен ауыратындардың саны азайған, бала өлімінің көрсеткіші төмендеген. Ал бүлдіршіндерді мектепке дейінгі тәрбие мекемелерімен қамтамасыз ету 90%-ды құраған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков әкімшілік қызметкерлерді елбасы сөзінен үзінді келтіре отырып, арқаны кеңге салмауды тапсырды. Келесі жылы бұл жылдан да қиын болады. Бұдан қорытынды шығарыңдар. Қорды барынша үнемдеп ұстаңдар. Бостан босқа шаша бермеңдер. Әріптестеріме айтарым, бұдан бұрын да айтқам, тағы да айтам, қандай қорда қандай мәселе бар, келіп айтыңдар, бірігіп шешетін боламыз. Отырыс соңын қорытындылай келе, шенеуніктер жұмыс қарқынын бәсеңдетпей, бір қалыпта ұстап тұруға уәде берді. Аймақ басшысы қолданылып жатқан шаралардың барлығы да экономика деңгейінің өсуіне бағытталуы қажеттілігін ескертті. Меруерт Толкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Әлемнің 15 еліне көмір экспорттаушы Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамы алдағы уақытта жылына 10 миллион тонна көмір өндіруді көздеп отыр. Ал Сарыарқа спецкокс зауыты өндіріс қалдығынан газ бен электр қуатын үнемдеуші жаңа технологиясын облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа көрсетті. Шұбаркөлдегі жаңалық келесі материалда. Жұмыс бабымен Шұбаркөлге барған облыс әкімінің бірінші орынбасары ең әуелі Арбат кәсіпорнына барды. Онда Д маркалы кокс жылына 3 миллион тонна шығарылады. Ал Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамы әлемнің 15 еліне көмір экспорттайды екен. Сол арқылы аймақтың экономикалық ахуалына бір серпін беріп жатқан көрінеді. Уже в ноябре 2005 года запустили первую печь. Это в мае 2006 года мы уже подписали госкомиссию, уже в полном объеме. Сапасы жоғары көмір Шұбаркөлдің орталық және батысында орналасқан техникалары да жеткілікті. Мұндай дәрежеге еңбек сүйгіш қызметкерлердің арқасында жетіп отырмыз дейді басшылығы. Ал келер жылы жылына 10 миллион тонна көмір өндіруді жоспарлап қойыпты. Кәсіпорында көпұлтты азаматтар көп, барлығына жағдай жасалған. Олар өз кәсібін сүйетін қызметкерлер. Біз елбасының тапсырмасын бұлжытпай орындап жүрміз. Ал Сарыарқа спецкокс зауыты көмірдің 3 түрін өндіреді. 9 айда 96 мың тонна қара алтын шығарып, 2535 миллион теңге пайда көріпті. Енді кокстан қалған газдан жылу және электр энергиясын үлестіруді ойлап тауыпты. Там, если будет второй завод, тогда уже больше, и тогда уже на сборах. Ну, перспектива немножко длинная, да. Бүгінде электротехнологиялық жобаның қуаты 5,5 мегаватт, 9 айда сағатына 3680 киловатт айналдырып үлгеріпті. Бұл өз кезегінде үнемдеуге әкелсе ысырапшылдықты жояды дейді. Шұбаркөлдегі кәсіпорындардан соң шенеуніктер Нұра ауданының экономикалық ахуалын талқылады. Гүлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда халықаралық студенттер күніне арналған аймақтық фестиваль өз мәресіне жетті. Жастар Қазақстанның болашағы атты шараға облысымыздың 9 жоғары оқу орнынан 500-ге жуық студенттер қатысқан. Мұнда дебаттық турнир, көңілділер мен тапқырлар клубы, спорттық сайыстар, заманауи билер және басқа да өнер түрлерінен өзара сынға түскен жастар 10 аталым бойынша марапатталды.
Жастардың талантын ашуға бағытталған мұндай шара бірінші рет ұйымдастырылып отырған жоқ. Хип-хоп, брейк, стрейт, воркаут, зумба, пластика және басқа да заманауи би үлгілері сайыстың көркін ашты. Өз өнерлерін ортаға салған студент жастар жарысқа ерекше дайындықпен келген. Жеке және топ бойынша орындаған би ырғағына көрермен қауым риза болса, олардың би өнеріне берілгендіктері әділ қазылар алқасын тәнті етті. Жарыста жасындай жарқылдағандардың бірі медицина университетінің студенті Азамат Кәкенов болды. Топпен бірге ортаға шығып, хип-хоп билеген жас өреннің бұл алғашқы сайысы емес. 3 жыл үзбей айналысып келе жатқан би өнерінің жаңаша бағыты маған қатты ұнайды, дейді Азамат. Шаршалаңда сайысқа түспес бұрын топ болып дайындық жұмыстарын жүргізгенде өздері хореограф болған. Очень интересно. Бұл бағытта жұмыс істеу бізге өте қызықты. Би сайыстарына үнемі қатысып отырамыз. Би билеу деген керемет сезім. Оны тілмен айтып жеткізу мүмкін емес. Оны сезіну керек. Фестиваль аясында жастардың талантын шыңдауға жол ашқан тағы бір бағыттың жұмысы әділ қазылар алқасының назарына әлеуметтік бейнероликтер ретінде ұсынылды. Аймағымыздың 4 жоғары оқу орындарының студенттері өздері түсірген 6 бейнебаянда жастар өмірдің ащы шындығын ашып көрсеткен. Белгіленген тақырыптар бойынша түсірілген жұмыстарға жергілікті телеарна қызметкерлері төрелік етті. Жастар саясаты жөніндегі басқарма мамандарының айтуынша, жұмыс тақырыптары алдын ала жарияланған. Видеороликтер әртүрлі тақырыптарға арналған. Бұл біріншіден салауатты өмір салтын, екінші халықтар достығын насихаттау, жаңағы тәртіптік құқықтық бұзушылықтың алдын алу және тағы да басқа тақырыптар бойынша жолданды. Осылайша 3 күнге созылған аймақтық жастар фестивалі де өз мәресіне жетті. Бірнеше номинация бойынша сынға түскен жастар қорытынды кезеңде бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жүлдегерлерге музыкалық орталықтар, планшет, электронды кітап, ұялы телефондар сыйға тартылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, сайыс жоғары деңгейде өтті. Алдағы уақытта жастар саясаты жөніндегі басқарма мұндай жарыстарды жыл сайын өткізуді жоспарлап отыр. Ал облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев жеңімпаздарға марапатты сыйлықтар табыстап, өздерінің шығармашылық қабілеттерін мен интеллектуалды танымын көпшілік назарына ұсынғандарына алғыс айтты. Ирина Калкиева, Ужас Капасов, Бахтияр Успанов, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы қоғамдық көліктер электронды төлемге көшуі мүмкін. Әзірге Алматы қаласында ғана іске асқан жүйе көлеңкелі бизнестің жолын кесуге үлкен көмек көрінеді. Енді жергілікті билік мақұлдаса, онда тұрғындар тыйын санап, қолма-қол жолақы төлеуден түбегейлі арылады. Қала әкімдігінен жаңалықты әріптесім Гүлназия Мейірханқызы толықтырады. Бұл электронды құрылғы әлемнің кез келген ірі монополистерінде пайдаланылады. Кореяның технологиясын елімізге алғаш болып Алматы шаһары қолданысқа енгізді. Жүйе іске қосылса, Қарағандының қоғамдық көліктерінде валидатор да, кондуктор да болмайды. Жаңа жобаны таныстырған инвестор осы арқылы көлеңкелі бизнестің жолын кесе аламыз дейді. Жолаушылардан жиналған қаржы көлденең көк аттылардың қалтасына кетпей, тікелей қала қазынасына түседіміз. Бұл өз кезегінде халық пен қоғамдық көлік жүргізушілер арасындағы келіспеушіліктерді де жояды деп болжанып отыр. Терминалды төлем қосалқы адамның жұмысын қажет етпей, ең бастысы қоғамдық көліктерде ұрыс-керіс болмайды. Қала бюджетіне тиісті қаржы түсіп отырады. Жаңа жүйеге көшкен автобустарда төлем картасын қабылдайтын екі құрылғы орнатылады. Тұрғындар жол ақысын төлеу үшін бағасы 400 теңге тұратын мынадай карта сатып алу керек екен. Оның 4 түрі бар, біреуі жалпыға ортақ, ал қалғандары әртүрлі әлеуметтік жеңілдіктері бар тұрғындарға арналған. Бұл құрылғы арқылы қоғамдық көліктің жүру ережесін байқайсыз. Қай аялдамаға жеткен, қанша кісі кірген біліп отырасыз. Бірінші қазаннан басап Кореяның техникасы Алматының 1700 автобусына орнатылған. Келер жылы Павлодар қаласында іске асыру жоспарланып отыр. Әр құрылғының құны 10.000 ақш доллар тұрады екен. Дегенмен жүйе іске қосылатын болса, қоғамдық көліктердегі кондукторлардың жұмыссыз қалуы қаупі бар. Сол себепті жаңалықты енгізбес бұрын қала әкімшілігі бұл мәселені таразыға тартуы ықтимал. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, Бірінші Қарағанды телеарнасы.
Өзге де жаңалықтар жөнінде. Ағымдағы жылы облысымыздағы медициналық ұйымдарды жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 400 миллионнан астам теңге бөлінген. Сол қаржыға тиісті қайта қалпына келтіру жұмыстары қаламыздағы облыстық клиникалық ауруханасына да жүргізіліп келеді. Жылына 14 мыңнан астам науқас қаралатын медициналық орталықта барлығы 6 ғимарат жұмыс жасайды. Бөлінген қаржының көмегімен аталмыш мекеменің 2 хирургиялық корпусы бүгінде жөндеу көріп, осы жылдың аяғына дейін қайта берілмек. Жалпы көлемі 22 мың шаршы метрді құраған аурухананың 4 ғимараты күрделі жөндеу көріп, жыл соңына дейін игілікке беріледі. Ал келесі жылдан бастап аталған орталықтың терапевтік ғимаратына жөндеу жүргізу жоспарланып отыр. 2016 жылдан бастап Ерубаев көшесі бойында орналасқан терапевтік ғимарат жөндеуден өтеді. Біз барлық санитарлық талаптарға сай күрделі жұмыс жүргізуді жоспарлап отырмыз. Мемлекеттік сатып алуларды сапалы жүргізу мемлекеттік басқару тетігінің тиімді көрсеткіші болмақ. Жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қалалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында депутаттар кеңес мүшелері тендер өткізу кезіндегі күрделі жағдайды талқылады. Қателіктер жіберіп, қолайсыз жағдайларға тап болмас үшін барлық мәселені талқылап, бірнеше ұсыныстар қатарын мақұлдады. Мы говорим о эффективности использования бюджетных средств. Эффективность. Что такое эффективность? Жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қалалық қоғамдық кеңес жұмысы жыл бойына дөңгелек үстелдерді тұрақты түрде ұйымдастырып отырады. Тұтастай алғанда басты мақсат бюджет қаржысын тиімді пайдалану және мемлекеттік басқарушылықтың тиімділігін арттыру болып табылады. Кеңес отырысының өткен жылғы мәселелері әлеуметтік қызметкерлердің жұмысы мен Қарағанды қалалық білім-білімнің жай-күйін талқыға салуға бағытталса, бүгінгі күнгі отырыста мемлекеттік сатып алуларды тексеру кезінде аталмыш жұмыстың жарияланбауын қамтамасыз ету болды. Техникалық құжатты дайындауға үлкен жауапкершілікпен қарау қажет, деді кеңес мүшелері, әрі қалалық мәслихат депутаттары. Және міндетті түрде өз уақытында мониторинг пен талдау жұмыстарын жүргізіп отыру қажеттіліктеріне назар аударуды да сұрады. Мониторинг бойынша біз былай қарастырамыз. Біріншіден, әкімнің тапсырмасы бойынша белгіленген уақыттар бар. Мысалы, ақпан айынан наурызға дейін барлық мемлекеттік сатып алуларды жүргізу қажет, яғни дер уақытында деген сөз. Екінші мәселе, барлық қызмет көрсетушілер келісім шартқа отырды ма? Үшінші жағдай, келісім шарт жасалу кезінде оны кері қайтарғандар болды ма? Төртіншіден, келісімдік міндеттер орындала ма? Бесіншіден, шағымдық жұмыстар өз уақытында қарала ма, әлде жоқ па? Сіздер бюджеттік бағдарлама әкімшіліктерін қадағалаңыздар. Алтыншыдан, айыппұл санкцияларын өз уақытында анықтап отырасыздар ма? Правильно, конечно, правильно четко расписать договор, процедуру все это правильно четко расписать, чтобы потом можно было спросить надлежащего ответчика. Кеңес мүшелері мәслихат депутаттары адами факторларды алып тастауға өтініш білдірді. Ал шенеуніктерді қажетті құжаттаманың құрамын жасау бойынша біраз жұмыс істеуге шақырды. Себебі басшылық өкілдері мен жергілікті тұрғындардың алдында да ұятқа қалмау үшін тер төгуге тура келетіні айтпаса да түсінікті жайтты. Егер де біз қолға алған іс бойынша жан-жақты талқылама жасамасақ, онда барлығы да басқаша айтқанда көлеңкелі болады, бәрі жақсы болады. Ал бұдан ең бірінші кезекте мемлекет зардап шегеді. Себебі жұмыс сапасыз орындалады. Барлық әңгіме осыдан келіп шығады. Бұның барлығы да қатысушыларға байланысты. Олар бір құжатты ұмытып кетуі мүмкін, немесе басқа да құжаттар жаға ауысып кетуі мүмкін. Мен барлығын да түсінемін. Біз үрдісті неғұрлым жаңартып, жасартқымыз келсе, соғұрлым құжаттардың тізімін көбейтіп, оларды күрделендіре түсеміз. Бұл бізге емес, оларға күрделі болады. Шолпан Мақсұтұлына қажеттісін беру керек. Ол мұндай бастаманы бірінші болып көтеріп отыр. Өзінің жұмысшыларына аралық құжаттарды жасауды үйретті. Оны қолға алды. Ал басқа мемлекеттік құрылымдар неге екені белгісіз, бұл жүйе бойынша тым тырыс күйде отыр. Менің ойымша, кішкене қаражат бөліп, біліктілікті арттыру қажет. Адамдар жұмыс істегісі келеді, бірақ көбісі жай ғана біле бермейді. Заң айтарлықтай қиын. Бұл әрқашанда былай болып келген. Шын жұмыс істейтін адам әйтеуір бір қателік жіберетіні анық. Міне, Төлеген Мұқатайұлы дұрыс айтып отыр. Әрбір істің бірінші кезекте тамырына бойлап қарау керек. Бостан босқа ілік іздемей. Егер де ілік іздейтін болсақ, оны табамыз. Бұл өкінішке орай бізде қалыптасып қалған. Біреуге қадалып қалу, ал басқаларды көрме бізде жиі кездесетін жайт. Әзірге ел аумағындағы әр облыстарда мемлекеттік сатып алулардың барлығы да таза әрі жүйелі түрде жүргізіліп жатқан жоқ. Жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қалалық қоғамдық кеңеске қатысушылар осындай түйіндеме жасады. Алайда жыл сайын өзгерістер мен түзетулер енгізіліп тұратын заң аясында шенеуніктер мен мердігерлердің жұмыс сапасы айтарлықтай жақсарып келеді. Қарағандылық антикоррупция мүшелері кеңесте қаралған ұсыныстарды заң шығарушы органдарға жіберуге шешім қабылдады. Мәселен, белгіленген қалыпқа сәйкес мемлекеттік сатып алу жүйесінің жеңімпазы өз еркімен келіссөзге отыруды бастырса, айыппұл төлейтін болады. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-Қарағанды телеарнасы.
Жалпы ұлттық қозғалыс Қазақстан 2050 республикалық ұйымы Қарағандыда өз жұмысын бастады. Қозғалыс еліміздің 8 облыс орталығында ашылған. Аталмыш ұйым аймақтағы өзекті мәселелерді шешуге және қоғамның белсенділігін арттыруға ықпал жасамақ. Аймақтық кеңестің кезекті жиынына Астанадан да өкілдер келіп қатысты. Қарағанды облыстық қозғалыстың филиалы жұмысын қазан айында бастады. Алғашқы жиында кеңес мүшелері мен төрағасы бекітілген. Екінші отырысқа республикалық ұйымның басшылары келіп қатысты. Бүгінде облыстық филиалға халықпен етене араласады деген 15 адам мүше болған. Енді қозғалыс мемлекеттік органдармен және халықпен тығыз жұмыс жасамақ. Осы елдің көкейінде жүрген мәселелерді жинақтап, соған байланысты халықтың ұсыныстарын алып, осы жерде талқылап, соны сөзін тиісті орындарға ұсынамыз. Жиналыстан кейін жаңағы қорытындысы бойынша хаттамалар тиісті орындарға, құзырлы орындарға жіберіледі. Бұның барлығы өз шешімін табады деген ойдамын. Республикалық қозғалыстың атқарушы директорының айтуынша, астаналық филиал бас қаланың түйінді түйткілдерін өздері шешуге атсалысуда. Олар мемлекеттік органдарға тиімді жобалар ұсынып, тиісті шараларды көпшілікпен бірлесе талқылайды. Сырттан келіп, елдің тұрмысын ешкім жасап бермейді. Барлық жағдайды сол халықтың өзі ғана өзгерте алады. Ендеше Қарағандыда халықтың көкейіндегі тапталған мәселелерді жергілікті жетекші ұйымдар қарастыру қажет. Қалалық кеңесі мүшелері ең өзекті деген тақырыптарда өздері таңдап, оны қалай шешу жолдарын дауысқа салып талқылай алады. Олар белгілі уақытта тиісті мекемелер арқылы сол мәселелердің жолдарын табу қажет. Бүгінде билік пен халықтың арасы алшақ шығып жататын жағдайлар жиі кездеседі. Ұйымның негізгі мақсаты да екі жақты алтын көпір орнату, келеңсіздіктердің алдын алу және қоғам дертін шешуге атсалысу дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайын әлем бойынша 3 миллионнан астам адам алкогольді жиі пайдалану нәтижесінде көз жұмады. 20 мен 39 жас шамасындағылардың 25%-ы осы кеселдің кесірінен бақилық болады. Аурулар мен мезгілсіз қазанның негізгі себептерінің бірі осы ішімдік болып отыр. Іріткен індеттің алдын алу үшін қаламызда одан бас тарту кеңестері мен арылту шаралары өткізілуде. 28-ші қазан ұлттық алкогольдік ішімдіктен бас тарту күні болып бекітілген. Айтулы күнге орай қаламыздағы Тау-кен индустриалды колледжінде акция өткізілді. Оқу ордасының студенттері өз араларында түрлі жарыстар ұйымдастырып, ауру туғызатын ішімдіктен арылтудың жолдарын қарастырды. Сахнада өнер көрсеткен олар салауатты өмір салтын сақтау үшін спортпен айналысуды жөн көретінін де айтты. Аталмыш күнге байланысты шараны өткізуге облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының және Жаскен жеке қорының мамандары ұйытқы болыпты. Дәрігерлердің айтуынша жастар арасында энергетикалық сусындарды пайдалану белең алып отыр. Ақхалаттылар жиналған студенттерге оның алкоголь құрамына кіретін және кері әсерін тигізбей қоймайтынын ескертті. Келешекте өз денсаулықтарына жауапкершілікпен қарап, халық тұрғындарын, қала тұрғындарын осы зиянды әдеттерден бас тартуына, салауатты өмір салтын насихаттай отырып, зиянды әдеттерден бас тартуына шақырамыз. Ішімдік мезгілсіз қаза мен мүгедектікке алып келетін көрінеді. Оны жиі пайдалану психикалық ауытқушылыққа ұшыратып, жол көлік оқиғаларының туындауына себеп болады дейді мамандар. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары, сіздерді ертең 31-ші қазанда болатын Ауыл береке 2015 ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне шақырамыз. Жәрмеңке шаһарымыздағы Олимпийский көшесінің бойында өтеді. Сату орындарында ауыл шаруашылық өнімдері нарықтағы құнынан 10-15% төмен бағамен сатылады. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман, теңіздескенше.